Армысыздар, аймақтың басты арнасында қорытынды жаңалықтар студияда ақпараттар легімен Гауһар Мұса, Сурда аудармада Айгүл Жұмашқызы. Қымбатты көрермен бүгін көретіндеріңіз. Мемлекет өзінің барлық әлеуметтік міндеттемелерін қамтамасыз етеді. Ел үкіметі әлемдік экономикада орын алған күрделі жағдайға қарсы әрекет етудің бірнеше нұсқасын әзірледі. Шұғыл әрекет ету штабын құрды. Отандық тауар өндірушілердің үлесін арттыру бойынша жұмысты күшейту қажет. Талдықорғанда адал көмек жобасы іске қосылды. Тұрғындар әр жұмада сағат 15:00-де қалалық жұмыспен қамту мекемесі ғимаратындағы жанұя орталығында қабылданады. Әрдайым ақысыз көмек көрсетуге дайынбыз. Сот шешімі бойынша, басқа да салалар бойынша. Елден алған алғысы бойтұмары 50 жыл елемдеген Сарахан Мырқаева көп жылғы бейнетінің зейнетін көріп отыр. Мен бала кезімнен келе жатқан дәрігер ғой бұл кісі. Бізді емдеген, одан кейінгі біздің мына балаларымызды емдеп жатыр. Мемлекет өзінің барлық әлеуметтік міндеттемелерін қамтамасыз етеді. Бұл туралы бүгін үкімет отырысында Қазақстан Республикасының премьер-министрі Асқар Мамин мәлімдеді. Қазақстан үкіметі әлемдік экономикада орын алған күрделі жағдайға қарсы әрекет етудің бірнеше нұсқасын әзірледі. Қалыптасқан жағдайды ескере отырып, президенттің тапсырмасы бойынша шұғыл әрекет ету штабы және барлық өңірлерде тиісті штабтар құрылды. Үкімет осы жағдайдың одан әрі қарай дамуының бірнеше нұсқасын әзірледі. Әр нұсқа қажетті қаржы ресурстармен қамтамасыз етілген. Сонымен қатар үкімет басшысы әкімдерге әлеуметтік маңызы бар тауарлардың бағасын тұрақтандыруды тапсырды. Жалпы мындай тапсырма беремін. Бірінші, әкімдіктер әлеуметтік маңызы бар тауарлардың бағаларын тұрақтандыру мақсатында тауарлар интервенциясын жүргізу үшін тұрақтандырушы қорлардың тиімді жұмысын қамтамасыз етсін. Индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігі мүдделі мемлекеттік органдармен және Атамекен палатасымен бірлесіп, отандық тауар өндірушілердің үлесін арттыру бойынша жұмысты күшейту қажет. Отандық кәсіпорындардың тауарлары мен қызметтеріне сұранысты ынталандыру бойынша қолда бар ішкі резервтердің бәрін іске қосуымыз керек. Үкімет отырысынан кейін облыс әкімі Амандық Баталов дағдарысқа қарсы жиын өткізді. Онда Қазақстан Республикасы үкіметінің жоспарына сай шұғыл әрекет ету және қоғамдық саяси тұрақтылықты қамтамасыз ету бойынша бірқатар тапсырма берді. Ең бастысы 12 наурызға дейін дағдарысқа қарсы өткізілетін шаралардың жоспарын құру міндеттелді. Сонымен қатар ірі кәсіпорындардағы жұмысшылардың орнын сақтап қалу, жалақының уақытылы төленуі, жаңа жұмыс орындарын ашу, әлеуметтік тауарлардың баға тұрақтылығы, халық әлеуметтік жағынан аз қамтылғандарын қамтамасыз ету мәселелері бірінші орынға қойылды. Сондай-ақ әр мәселе сала бойынша мониторинг жұмыстарын жүргізуді тапсырды. Айта кетейік, бұл шұғыл әрекет ету тобының алғашқы отырысы. Алдағы уақытта арнайы штаб осы бағыттарда жұмысын жүйелі түрде өткізбек. Туяков, заместитель әкімі. Әкім орынбасары және штаб төрағасының орынбасары Туяковқа бюджеттік бағдарламалар мамандарымен бюджеттің шығыс бөлігін қайта қарасын және басым емес шығыстарды оңтайландыру жөнінде ұсыныстар енгізсін. Тауарлар, қызметтер, жұмыстар, коммуналдық қызмет тарифтерін реттеу бойынша жұмысты күшейту, бюджеттік қаражатты үнемдеп ұстауды қамтамасыз етуді тапсырамын. Әлемді әбігерге салған аты жаман вирус көп мемлекеттің қарым-қатынасын үзіп, экономикаларына кері әсерін тигізіп жатыр. Осы ретте үкімет шетелдік валюталарды сатып алу операцияларын жүргізуге шектеу салды. Бұл туралы елдің премьер-министрі Асқар Мамин үкімет отырысында айтты. Әсіресе ақш валютасы. Елімізде қазір долларды өткізе аласыз, бірақ сатып ала алмайсыз. Үкімет басшысы уақытша қабылданған іс-шараны қаржы министрлігіне қайта қарап шығуды және ұсыныстарды тезірек енгізуді тапсырды. Айта кетейік, күні кеше елімізде доллар бағамы күрт көтерілді. Бір долларды бір теңгеге шаққанда 410 теңгеге дейін жеткен. Қаржы министрінің ақпарынша қазір елде жағдай тұрақты. Бүгінде шарықтаған шетелдің бір валюта бағамы орта есеппен 390 теңгеге дейін тұрақтады. Сарапшылар долларға сұраныстың артуын мұнай бағасының төмендеуімен байланыстырады. Ал мамандар бұл жағдай бақылауда екенін жеткізді.
Хотелось бы отметить, вот вы сейчас поднимаете вопрос, прошлые годы. Елімізде доллар бағамының өсуі экономикамызға әсер етпейді. Мұнай бағасы төмендесе де жағдайымыз тұрақты болмақ. Мұндай жағдай бұрында болған. Былтыр 30 долларға төмендеді. Бірақ біз қажетті шараларды қабылдадық. Мемлекет басшысы да кеше шұғыл тапсырмалар берді. Сол бойынша жұмыс істейміз. Өңірдегі кәсіпкерлікті дамытуға тиімді ұсыныс. Бүгін облыс әкімі даму кәсіпкерлікті дамыту қоры басқармасының өкілдерімен кездесті. Жиында олар 1 миллиард теңгенің жобасын бірігіп жүзеге асыруға ұсыныс жасады. Яғни 500 миллион облыс әкімінен болса, қалған сома осы қаржы орнынан бөлінбек. Бұл қаражат өңірдегі өңдеу және өндіріс кәсіпорындарына жұмсалмақ. Өйткені осы сала экономиканың негізі болып есептеледі. Мұнан бөлек олар жетісулық кәсіпкерлерге қорда 6 және 8,15% төмендетілген кепілдендірілген несие бар екен жеткізді. Қаржы ұйымының мемлекеттік бағдарламалары кеңінен түсіндірілді. Жалпы өңіріміз даму ұйымынан несие алу бойынша республиканың 13% құрап отыр. Енді екі тарапты жоба жүзеге асса, облыс экономикасы әрі қарай ілгерілейді дейді. Айта кетейік, өткен жылы дамумен 14 миллиард теңгеге 600-ге жуық жетісулық бизнес жоба қаржылай қолдау тапқан. Несие бойынша 8300 жоба қолдадық. Ол 6,5% кепілдіктер. Сонымен қатар бүгін біз акиматпен келісімге келдік. 500 миллион теңге тағы да бөлінеді. Бұл даму қоры 500 миллион, акимат 500 миллион бөлінеді. Сонымен қатар бұл ақша бойынша біз 30-40 жоба қолдай аламыз. Италиядан келген 167 қазақстандық үй карантиніне жабылды. Ал елдегі 3019 азамат медициналық бақылауда тұр. Оларда жергілікті дәрігер бақылауда ұстап отыр. Өкінішке қарай бүгін COVID вирусы Германия мен Монголияда да тіркелді. Шеңбері үлкейіп бара жатқан індет Қазақстанға келуі мүмкін бе? Індет басталған Қытайда коронавирус жұқтырғандар мен қайтыс болғандар саны азайғанымен Европада індет дендеп барады. Италияда вирустан көз жұмғандардың саны 463-ке жеткен. Бас санитар дәрігердің қаулысымен Франция, Германия, Испанияда қауіпті мемлекеттер тізіміне енді. Осы орайда Жандарбек Бекшин ұйым басшыларына үндеу жасады. Кәсіпорындардың және ұйымдардың басшыларына осы бірінші, екінші санаттан келген елден келген жұмыскерлерін жұмысқа жолатпау керек. Швейцария, Ұлыбритания, Нидерланды келетін адамдар заңнамаға сәйкес тұратын жері бойынша міндет түрде өзін өзі оқшалаулы үйдегі карантинге болуға тиіс. Құдай сақтап, елімізде әзірге коронавирус тіркелген жоқ. Мұның барлығы аурудың алдын алып, ерте қамданғандың нәтижесі. Қазір бастысы маска киіп емес, жеке гигиенаны күшейту керек, дейді санитарлар. На данный час у нас в стране коронавирус не зарегистрирован. Осы күн, осы сағатқа дейін елімізде коронавирус тіркелген жоқ. Бірақ өздеріңіз көргендей, оның шеңбері кеңейіп барады. Тұрғындар қалай қорғанып, жеке гигиенаны күшейтсе, аты жаман вирустың келу мүмкіндігі де азаяды. Шетелден келген туысқандармен қатынасқа түсуге сақ болыңыздар. Іс-шаралар мен мерекелік жиындардың азайтылуы да вирустың кірмеуіне сеп болып тұр. Оқушылар мен студенттердің қашықтықта оқытылуы да қарастырылып жатқан көрінеді. Азиза Ғазезқызы, Ренат Өтеев, Нұр Сұлтан. Қамқорлық пен жылулық, нәзік жандыға мереке кезінде көрсетілер ең басты сыйлық. Текелі қарттар үйінде 8 наурыз айрықша атап өтілді. Көктемнің шуақты мейрамында орталық аруларына үлкен көңіл бөлінді, сондықтан бұл күні мерекелік ас мәзірде дайындалды. Сайра Жетібаева текеледегі қарттар үйінде 30 жылдан бері қызмет етіп келеді. Атапаларға әзірленіп, жайылған әрбір мерекелік дастарханды ұмытқан емес. Сондықтан аспазшыға қарттарға арнап ас мәзірін дайындау қиын емес. Сайраның айтуынша, мекемеде тамақтану жайына ерекше көңіл бөлінеді. Алғашқы жылдары мекемеде 150 адам болса, қазірде 300-ден асқан. Сондықтан жұмыс та көбейіп, жауапкершілік те артқан. Әйтсе де қызметкер күн сайын қарттарға көмек көрсету арқылы қуанышқа бөлінетінін жасырмады.
қадағалап, бәрін дәмділеп береміз. Мен ойлам, бұл жердегі біздің қарттарымыз бәріне риза. Зейнетақыға маған 4 жыл бар. Сол қалған 4 жылымды осы жердегі қарттармен апаларыма арнап, солардың тамақты дәмді пісіріп, сол кісілердің ризалығын алып, жүре берейін деп отырым, батасын алып. Білікті аспашының тағамдары барлығына ұнайды, дейді Людмила Лутошкина. Әжей бұл жерде 11 жылдан бері тұрып келеді. Ол орталықтағы белсенділер қатарында. Яғни мекеме басшысы Людмила Игнатьевнаға үйдің тәртібін, азық-түлік сапасы сынды жұмыстарды қадағалау жайын тапсырған. Өткен әжей өмірінің 50 жылын медицина саласында қызмет етуге арнаған. С удовольствием занимаюсь самодеятельностью. Қоғамдық жұмыстармен де айналысамын, қалалық мәдениет үйінде қызмет етіп, өнер көрсетемін. Бұл жерде барлық жағдай жасалған, текелінің ауарайы маған қатты ұнайды. Көбіне сыртта таза ауамен тыныстап, демалғанды ұнатамын. Людмила Лутошкинаны бұл қалада көбі жақсы таниды. Жастарға да ақыл кеңесін айтып, түрлі кездесулер өткізеді. Оларды ішімдікпен, түрлі зиян әдеттерден аулақ болуға шақырамын, дейді әжей. Өйткені 80-нің сеңгіріне таяған ол салауатты өмір салтын ұстанады. Күніне 3-4 шақырымдай жаяу жүріп, спортпен шұғылданады. Әнде айтады. Қарттар үйінде ардагерлерге бар жағдай жасалған. Қазіргі таңда текелі қарттар үйінде 307 адам тұрып жатыр. Оларға 240-қа тарта маман қызмет етеді. Амина Құдайберген, Мәди Байбосынов, Жетісу арнасы. Мамандығына адал жан, жарты ғасырдан астам уақыт халыққа қалтқысыз қызмет еткен дәрігер. Бүгінде ел мерейіне бөленіп, әдемі қартайып отырған асыл әже Сарахан Мұрқаева жайлы келесі сюжеттен көрейік. Сарахан Мұрқаева Балқаш аудандық ауруханасында балалар дәрігері болып, 50 жылдан аса уақыт жемісті қызмет етті. Тәжірибесін шыңдады, біліктілігін арттырды. Басысы өз ісін адал атқарды. Күн-түн демей аймақтағы әр ана мен балаға шын жанашыр бола білді. Осы қасиетімен құрметке бөленді. Алақанымен алдына келген науқастың сырқатын жазып, мейіріммен жылытты. Тіптен балаларды ойлап, емханада қонып қалатын күндеріміз болған, дейді Сарахан әже. Күні-түні жұмыс істедім бала. Өйткені бізде уже корда болды, неше де патология болды, неше де патология, настоящий тяжел балалар. Сол үшін мен ешқандай демалған жоқпын. Қасында ұйықтап жатып, қонып жатып емдедім. Сол келген балалар қазір келгенде тәте мені сен жазғасын деп айтады. Сарахан әжейді балқаштықтардың үлкен кішісіне дейін білет. Әлі күнге ісін үлгетіп, адамгершілігін айтып отырады. Қажет болса, ақыл кеңесіне жүгінеді. Соның бірі Ғазиза Бейсенбекова. Мен бала кезімнен келе жатқан дәрігер ғой бұл кісі. Бізді емдеген, одан кейінгі біздің мына балаларымызды емдеп жатыр. Бұл кісі адами тұрғыда да, кәсіби тұрғыда да өзінің өмір жолын адал жүріп өткен адам деп айтуға болатын шығар. Әрбір балаға берген дәрісінде ойланып, ақылдасып, үлкен жауап кешілікпен қарайды. Өзі хабарласып тұрады. Берді ма, дәрі ішілді ма, қазіргі біздің заманындағы осы медицина мамандарына үлкен керек осы. Сарахан Мұрқаева 1942 жылы Талғар ауданында дүние келген. Мектепті бітірген соң Қазақ мемлекеттік медицина институтына педиатрия факультетіне оқуға түседі. 1965 жылы Балқаш аудандық орталық ауруханасына балалар дәрігері болып орналасады. Осы жерде өмірлік жарын кездестіріп, әріптес дәрігерге тұрмысқа шығады. Бүгінде 3 баласынан 6 немере жиен сүйіп отыр. Қазір Талғар ауданында тұрады. Мен бас дәрігер болдым көп жыл. Бұл солын балалардың дәрігері болды. Ауданның жан жағынан жаңағы ауыр балаларды алып келеді. Сонда енді жаңағы үйдегі шаруаның бәрін тастап, ауырып атқан баланың жаны үшін, оның жазылуы үшін еңбек етті. Мыңдаған баланы енді шынын айту керек, өлім аузынан алып шықты. Құрмет белгісі, Октябрь революциясы, облыстық денсаулық сақтау басқармасының құрмет грамотасы, Балқаш ауданының құрметті азаматы атағы, жоғарғы санаттағы дәрігер. Бұл қызмет жолында жүрген кездегі Сарахан әжейге берілген түрлі марапаттар. Алайда басы ол емес, емдеп жазғаныңның жылы жүзі, ыстық ілтипаты, дейді әжей.
Амина Кудайберген, Аманжол Жүнкешев, Жетсу арнасы. Текелі қаласында ұлттық биді жаңғыртып жүрген хореограф бар Ардақ Оңғарбекова. 20 жылдан бері жастарға қазақ, орыс, татар және тағы басқа ұлттардың ырғақтық қимылдарын үйретіп әсемдікке баулып келеді. Ардақ Оңғарбекова Текелі қаласындағы нөмір 5-ші орта мектепте хореограф, ырғақтан сабақ береді. 20 жылдан бері шаһарда өтетін мәдени шараларға белсенді араласады. Концерттік бағдарламаларға би нөмірлерін дайындайды. Бүгінде оның репертуарында 50-ге жуық ұлттық би бар. Мың бір алып билегеніне балалардың не жетсін? Нағыз қазақтың билерін, мінекей басқа ұлттардың билерін барлығын нышанына келтіріп, солардың мінез-құлқын үйрету балаларға. Ұлттық сезімді сіңдіре білу, осы менің міндетім деп ойлаймын. Тәжірибелі биші Моно қаладағы қазақ мектебі жанынан алғаш рет гүлдер ансамблін құрған. Бүлдіршіндер мен жасөспірімдерден би топтарын жасақтады. Мың бұрала билеп сахнаға үйренуді қырсырын үйрететін ұстаз қазір көркем гимнастиканы қолға алған. Айтуынша, осы спорт түріне қызығатын бүлдіршіндер көп. Ең кішкентай гимнаст 5 жаста. Учились вальс танцевать, гимнастику танцевать. Когда я вырасту, буду гимнасткой. Ардақ апайдан би үйреніп жүрмін. Және 8 жыл бойы біз ұлттық билер биледік. Бірақ қазір осы жылы біз латинамерикалық би жанрын үйреніп жүрміз. Бұл би ұқты, өзіне сенімді адам қажет етеді. Себебі біз өзімізге сенімді жұмыс істеу керек біз. Ардақ Оңғарбекова құрған би ансамблі қалалық және облыстық байқауларда жүлделі орындардан көрініп келеді. Жетсу жұлдыздары өңірдегі өнерпаздар арасында дәстүрлі түрде өтетін дельфинарий конкурсында да бірнеше жыл топ жарды. Бимен айналсу денсаулыққа пайдалы. Адам музыка мен дене қимылын үйлестіру кезінде тынығады. Ардақ Оңғарбекова бұл жастардың бос уақытын тиімді пайдаланумен қатар қоғамда өзінің ұстауымен ашылуына септейді. Мадина Берікқызы, Мәди Байбосынов, Жетсу телеарнасы, Текеліден. Шартарапқа шолу жасасақ, Жапонияда сумодан император кубогының турнирі алғаш рет көрілмесіз өтіп жатыр. Ал Колумбияда 2000-нан астам таспаққа тәркіленді. Кезек жаһан жаңалықтарында. Осака қаласында сумодан Жапония императорының кубогына арналған көктемгі турнир басталды. Коронавирустың таралу қауіпіне байланысты турнир алғаш рет көрерменсіз өтуде. Дегенмен елдің қоғамдық телеарнасы тікелей эфирден жарысты көрермен назарына ұсынды. Император кубогына арналған турнир наурыздың 22-сіне дейін жалғасады. Жалпы сумо Жапониядағы ең танымал спорт түрі. Колумбияның оңтүстік шығыс аймағында таспаға контрабанда санықталды. Әуежайдағы тексеріс кезінде қызметтік иттер 2000-нан аса таспақаның баласын тауып алған. Қаскөйлер оларды сусыз, кәдімгі пакеттердің ішіне салып өтпек болған. Салдарынан 150 бауыр мен жорғалаушы өліп қалған. Қалғандарының жағдайы нашар болған. Мамандардың айтуынша, жалпы таспақалардың нарықтағы құны 250 мың долларға бағаланып отыр. Тәркіленген бауыр мен жорғалаушыларды ұсталғандар АқШ пен Жапонияға жеткізбек болған. Австрияның Альпы тауында бірнеше мәрте қар көшкіні жүрді. Салдарынан 6 адам қаза тапты. Алғашқы көшкін Дахштайн ауданында болды. Мұндағы табиғи апаттан 5 Чехия саяхатшысы көз жұмды. Ал екінші қар көшкіні Каринтия аймағының оңтүстігінде тіркелген. Мұндағы оқиғадан оқу-жаттығуға қатысып жатқан полицей азамат қаза болған. Топтаманы ғаламтор ақпараттарымен дайындаған Меруерт Қыдырбайқызы, Жетісу телеарнасы. Алматы облысында адал көмек жобасы іске қосылды. Енді жетісулық тұрғындарға тегін құқықтық кеңес беріледі. Оған себеп мамандар бүгінгі күні азаматтардың басым бөлігі құқығы аяқ асты болғанда қай органға барып шағымдану керектігін білмейтіндерін айтады. Осылайша уақыт оздырып, іс көбіне қараусыз қалып жатады. Сондықтан қалалық әкімдіктермен жемқорлыққа қарсы департамент өкілдерінің бұл бастамасы тұрғындар арасындағы құқықтық сауаттылықты арттыруға жәрдемдеспек. Жалпы ұйым құрамына тәжірибелі заңгерлер, кәсіби адвокаттар мен әділет департаментінің мамандары кіреді. Сала қызметкерлері тұрғындардың сұрақтары бойынша тұрақты түрде тегін
тәртібін кеңес беріп, азаматтардың құқықтық білімін жетілдіреді. Айта кетейік, тұрғындар өз мәселелері бойынша әр жұмада сағат 15:00-де қалалық жұмыспен қамту ғимаратындағы жанұя орталығына келіп, жауапты мамандардан кеңес ала алады. Алматы облысы әділет департаменті және сот орындаушылар тарапынан ақсыз көмек көрсету әрқашанда біз дайынбыз. Біздің салада тек қана сот орындаушылар бөлімінде сот шешімі бойынша жұмыс жасалынады. Көптеген туындылар алимент бойынша және де банктер бойынша, айыппұлдар бойынша үлкен сұрақтар туындап отырады. Сол сұрақтарыңызға әрқашанда ақсыз көмек беруге дайынбыз. Бәсекелестік заман талабы дәл осындай тақырыппен Ұйғыр ауданында бақ өкілдерінің басын қосқан семинар өтті. Облыстық ішкі саясат басқармасымен Жетісу медиа алаңы ұйымдастырған шараны мас медиа саласының майталмандары жүргізді. Отандық телеарналар жаңаша қарқын алып, ақпараттық агенттіктер, интернет-порталдар, бақ басылымдары күн өткен сайын дамып келеді. Жылдам ақпарат алу, оны халыққа тарату жайымен білікті маман Жанасыл Болатбек таныстырды. Оның аудиторияға пайда зиянына зор мән беруді тілге тиек етті. Өз тренингінде Атамекен арнасының бөлім басшысы YouTube желісінде жұмыс істеудің жаңаша тәсілдері, олардың форматы жайлы егжей-тегжейлі түсіндірді. Әкімшіліктер немесе мемлекеттік органдар ақпараттық соғыс дәуірінде өздерінің мүмкіндіктерін дұрыс пайдаланып жатқан жоқ. Шудың ары қарай үлкен болып дамуы күрделенбеуі үшін, ситуация тез басу үшін адамдарға жылдам ақпарат жеткізу керек. Ол жерде жаңағы жергілікті қауіпсіздік органдары, әкімшілік, ішкі саясат деген секілді ақпаратты үздіксіз жеткізіп отырса, халық ары қарай көтерілмейді, халық түсінеді. Демек, белгілі бір органдар онымен жұмыс жасап жатыр. Әне ақпараттық вакуум пайда болмайды. А бізде керісінше. Алматы облысында туризм түлеп, ілгерілеп келеді. Мәселен, өткен жылы өңірге алыс жақын шетелдерден 2 миллионнан аса турист келген. Семинар барысында қатысушылар арасында бұл сала жайы да сөз болды. Оны дамыту тетігі талқыланды. Жалпы жиынға 15-ке тарта тілші блогер тартылды. Өзіме қажетті нәрсені үйренуге тырыстым. Әсіресе интернет журналистикаға бүгінгі таңда сайттың рөлі жоғары болып тұр ғой. Сол тақырып ауаны да соның аянында болды. Содан өзіме қажеттіні алдым. Мысалы, реклама жағы қалай жасау керек, таргет, содан кейін контентті жүргізу, сайтты, әлеуметтік желілерді жүргізу жолдары, соның барлығын өзіме алдым, түсіндім. Және болашақта өзіме жұмыс барысында қолданамын деп ойлаймын. Престор екі күнге жалғасты. Аясында өткізілген түрлі тренингтер мен пікірталастардан бөлек дәстүрлі бақ командалары арасында спорттық жарыстар да ұйымдастырылды. Амина Құдайберген, Абылай Құттықбай, Жетісу арнасы. Облыста ақшаны заңсыз қолма-қол айналдырумен айналысқан қылмыстық топ әшкереленді. Бұл туралы өңірлік экономикалық тергеу департамент қызметкерлері мәлімдеп отыр. Құқық қорғау мамандары тергеу барысында құрықталған қылмыстық топ 2019 жылғы наурыз айынан бастап осы уақытқа дейін алаяқтықпен айналысқанын анықтаған. Олар бірнеше қызметтерді ұсынып жалған құжаттар жасаған, яғни іс жүзінде жұмыстарды орындамай қызметтер көрсетпеген. Тауарды тиеп жүктеме шот фактураларды рәсімдеу арқылы ғана заңсыз ақша қаражатын 15-тен аса жалған кәсіпорын арқылы қолма-қолға айналдырыпты. Мемлекетке келтірілген залал көлемі шамамен 3 миллиард теңгеден асады. Қазір осы іске қатысты сот алды тергеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Түнті жүргізу барысында мөр, ноутбук, принтер, бухгалтерлік құжаттама және жаңа жасалған шарттардың жобалары алынды. Осы факты бойынша сотқа дейінгі тергеу басталып, қылмыстық топ ұйымдастырушыларын қамауда ұстау түріндегі жолын кесу шарасы қолданылды. Алматы тұлпар ипподромында ат үстінде орындалатын спорттың қос бірдей түрінен халықаралық жарыс басталды. Яғни олар кедергіден секіру және мәнерлеп жүру түрлері бойынша бақтарын сынайды. Кезекті байқауда тұлпар клубының 30 шақты шабандозы мен Ресей және Қырғыз елдерінен келген 10 шақты қатысушы өз шеберліктерін паш етеді. Апта бойы жалғасатын шарада 30-ға жуық сайгүлік кедергіден қарғыса 20-дан аса қыл құйрық мәнерлеп жүруден сайысқа түсіп, төрешілер көрші Ресей еліне шақыртылған, ал жүлдегерлер отан
соғыс аяқталуының 75 жылдығына орай тағайындалған Бауыржан Момышұлы атындағы Женіс кубығын еленбек. Сонда яқы женгімпаздар мамыр айында Мәскеуде өтетін халықаралық жарысқа жолдамалады. Бүгінгі жарыс негізі Отан соғысының 75 жылдығына арнап өткізіліп отыр. Бұл жарысқа 40 елден аса шабандоз бен жылқылар қатысып отыр. Жарыстан ұтқандар іріктеліп, Ресей мемлекетіне барып, сол жерде жарыстарға қатысады. Бүгінгі ептен ақпараттар легі осындай. Келесі эфирде жүздескенше аман сау болыңыздар.